Шығыстағы орта мектептер мен балабақшалардың 80% мемлекеттік аттестациядан өтпей қалды. Бұл туралы білім сапасын қадағалайтын аймақтық департаментінің жетекшісі хабарлады. Департамент қызметкерлері биыл өңірдегі 167 орта мектеп пен балабақшаны тексерген. Нәтижесінде тек 16 оқу орны ғана 100% талапқа сай болған. Қалған мектеп балабақшалар білім беру стандартына сай келмейтіні анықталды. Мәселен, кейбір химия, физика және еңбекке баулу кабинеттерінде тәжірибе жасауға арналған қажетті құралдарда жоқ. Тексеру барысында кейбір мұғалімдердің дәріс беретін пәні бойынша білім деңгейі ортадан да төмен болып шыққан. Білім сапасын қадағалауға жауапты қызметкерлер жаңа оқу жылы басталғанға дейін әр мектеп балабақшаға анықталған кемшілікті жою жөнінде хаттама жіберген. Мемлекеттік аттестацияның қорытындысы бойынша біз әр мектеппен, әр білім беру ұйымменен жекеше өзіміз жоспарлап жаңағыны жоюды, аталған бұзықшылықтарды жою үшін өзіміз мерзім қоямыз. Бір айдан бір жылға дейін.